Енді құрметті тыңдаушылар, құрметті әріптестер, біз дәрісімізді ары қарай жалғастырамыз. Енді сіздер бірқатар ақпарат алдыңыздар. Енді соны пысықтауымыз керек. Біз жалпы қоршаған орта деген бір тақырыпты ішінен бөліп алдық. Бұл біздің бірінші оқулықтағы, яғни бірінші тапсырмадағы негізгі атау. Енді осы тақырып төңірегінде сіздер бағана бірқатар жұмыстар атқардыңыздар. Оны біз енді маған және қатысып отырған Айгүл Төңкерісқызы, Айгүл Балғалиева, Данышпан Байділда, сосын Рыскүл, сөзгін Ангар. Енді барлығымна бір экранға сыймай жатыр. Шамамен бір сыныпта неше бала бар, айталық, 25 бала болса, осында 25 пост болу керек арқасында. Енді 25-іне біз тапсырманы бөліп көрейік. Бірінші, міне Айгүл белсенділік танып жатыр екен, қоршаған орта туралы атауларды айт дедім. Ол жәнеге сұрақ қойып жатыр, қазір ма деп. Сіз енді біз оған енді жауап жазамыз. Қазір деп. Міне Айгүл бар, сосын кімге де Данышпан Байділдаға да берейік. Данышпан Байділда Қазалы кенті 249-шы мектеп гимназияның өте белсенді, өте бір жаңашыл ұстаздарының бірі. Айгүл Төңкерісқызы мен Айгүл Балғалиева және Ангар Смағұлов, сосын Рыскүлді де кіргіздіріп қояйық жерге. Рыскүл Ұрайым қызы шықты. Рыскүл Ұрайым қызына да біз тапсырма беріп байық. Енді бұл жерде міне Айгүл Төңкеріс қызы, Рыскүл Ұрайым қызы, қысқасы бұлар енді оқушы деп есептеңіздер. Бұлар енді қазір осы қоршаған ортадан бір-бір атауды тауып алады. Бір атау деп қояйық. Бір атау. Бір атау деп. Енді мені осыған қатысып жатқандар бар. Сосын осыған жәнегі кейбір әселдерге қызығып жатқан адамдар бар, түсінбей жатқандар да жеткілікті. Бірақ ол оның оқасы жоқ, өйткені бұл әлі бұның болашағы зор. Бұдан да бізді алдымызды орап өтетін талай-талай дүниелер бар. Айталық Рабан Кенжеханұлы басқаратын Білім Медиа Групп, Білім Порталы. Осы мәселе төңірегінде бізден де аса күрделі ауқымды жұмыстарды қолға алған. Десек те, бұл сандық технологиялық ақпараттарды пайдалану ол өте шексіз және қол жетімді. Сосын бұл бірнеше сипаттама бойынша жүреді екен. Енді біздің жәнегі әріптестеріміз қазір ойланып жатыр екен. Ал енді біз осының ішінен міне, бір тапсырманы қазір алайық. Қоршаған ортадан бір тапсырманы біз аламыз. Айгүл Төңкерісқызы табиғат деген сөзді алды. Енді біз оған не деп жазамыз? Айталық жәреді. Айтамыз ағаш. Ағаш сөзін ағаш атауын талда.
ағаш атауын талда деп біз жазып жібердік. Енді бұл жерде Айгүл бірнеше бізге тапсырманы беріп жібер екен. Айгүл өте белсенділік танып отыр екен. Ал енді Айгүл Балғалиеваға енді біз сол Айгүлден мысалы Айгүлдің рұқсатымен Балғалиева ханымға біз берейік, мысалы ауа деген сөзді берейік. Ауа. Некеңіз ауа Айгүлге кетті. Данышпан Байдылаға біз су деген сөзді береміз. Су. Енді бізде кім бар тағы? Бізді Рысқұл алып қалды ғой. Рысқұлге біз жәнегі табиғат деген сөзді береміз. Табиғат. Табиғат. Қысқасы міне дәл қазір бізде Айгүл Балғалиева бір керемет ерекшелік. Айгүл төңкеріс қызы көптеген бізге тапсырманы беріп тастапты. Енді Айгүл төңкеріс қызының мысалы сөзін біз мына жерге жазып көрейік. Қоршаған орта деген жерге не? Біз жазамыз. Бұл тапсырманы ары қарай дамытамыз, е? Мысалы айталық қоршаған айтамыз қоршаған орта тақырыбы бойынша Айгүл төңкеріс қызы Айгүл төңкеріс қызы Айгүл төңкеріс қызы біз оған қай тақырыпты бердік? Айгүл төңкеріс қызына біз ағаш атауын ағаш атауын таңдады. Енді тағы да тапсырма беруіміз керек, айталық сол Данышпан Байділда Данышпан Байділда суды таңдады. Қысқасы бұл енді ары қарай жалғаса береді. Міне бұл жерде бізде кім мысалы Айгүл қазір тыңдап отырса, біз енді тағы да ораламыз, Айгүл Балғалиева, Данышпан Байділда, Айгүл Төңкеріс қызы және Рысқұл Ыбырайым қызы. Рысқұл аттарын еске сақтап алайық, Ыбырайым қызы екен. Дұрыс. Қысқасы, біз енді міне тапсырманы бердік. Балалар тез арада осы мәселеге бойынша жұмыстарын қолға алу керек. Ал енді мен сіздерге бағана бір тақырыпты үйреттім. Біз не істедік? Ал енді осы тақырып бойынша біз айталық кім Айгүл қазір сұрап жатыр, не істеу керек деп. Яғни дәрісті мұқият тыңдап отырыңыздар, дәрісті мен қалай айттым, солай жасау керек. Мен оған айтам, интернет арқылы сілтеме жасау керек. Интернет арқылы сілтеме жасау керек. Сөзін айтып қояйық, сіз тіке онлайн режимдесіз. Сіз онлайн режимдесіз.
режим. Онлайн режимінде де отырсыз деп қояйық. Не қазір сіз онлайн режимде отырсыз деп не көріп тұрсыздар, қызық оқиға болып жатыр, иә? Енді мен оған үлгісін жіберме болады екен. Үлгі деп қояйық. Үлгі. Қандай үлгілер? Үлгі мен жерде міне фото бар. Фотодағы мысалы міне айталық бағана айттым ғой сіздерге. Сіздерге дәріс дәріс бойынша есеп беру дедік. Сонан кейін міне мақаланы біз қайдан таптық? Міне кетіп жатыр. Сосын тағы қайсын бердік біз. Міне жалпы біздің жәнегі Facebook форматындағы жұмыстар қалай жүріп жатыр? Осыған аударылдық. Тағы да біреуін қосып берейік мысалы. Мына Google жер планетасымен жұмыста дейді батырмыз. Тағы бір жазу көпте бұры болсын, не? Ұнтайлық мұнаны жіберейік. Не? Енді кім Айгүл Төңкеріс қызы түсінген сияқты. Енді кімге де біреуін жібере салайын. Сәнеге Айгүл Балғалиеваға да біреуін жіберіп көрейін. Сосын Данышпанға да біреуін жіберіп көрейін. Қарап отырсыздар, енді мынау енді біз әрбір бала енді осылай жұмысты осылай жасаса деп ойлаймыз ғой. Осылай жасаса деп ойлаймыз. Енді бұның барлығы енді көп уақыт алады әрине. Бірақ енді бұл енді кімге айталық Айгүлдің жұмысына біз баға беруіміз керек. Баға беруді міне мына жерде кәдімгі 5 балл деп жазып қоюымызға да болады екен, иә? 5 балл. Так, кімге Айгүлге енді кешігіп жатыр, мысалы 4 балл. Данышпанда кешігіп отқаны 4 балл деп. Міне бағалар осы күйінде қала береді. Ал енді біз және Айгүлде көп деген сөздерді алдық, иә? Қандай сөздерді? Айгүл ағаш атауын алды, Данышпан су атауын алды. Енді біз ағаш туралы іздеп көрейік, иә? Енді біз бұны ары қарай жазамыз, яғни жақсы ағаш туралы жұмыс жасаймыз деп қойдым мені. Міне жұмысты біз кірісіп те кеттік. Өйткені міне комментарий деп тұр. Ал ағаш жұмыс жасау үшін біз не істейміз? Ең бірінші біз міндетті түрде нені құрып аламыз? Өйткені біз бағана құрып алдық қой. Естеріңізде бар ма? Біз не деп атадық оны? Не деп атадық? Дұрыс айтасыздар. Қоршаған орта деп алдық. Міне қараңыздар. Қоршаған орта деген мына жерде материал тұр екен. Міне қоршаған ортаға кіреміз. Қоршаған ортаға кіреміз. Енді осы қоршаған ортаның ішінен біз мынаны біреу көшіріп алсақ болады. Көшіріп алсақ болады мына жерге. Міне қоршаған орта копия деген шықты. Енді бұны міндетті түрде бұны қайтеміз. Бұл ауыс кетпес үшін біз не істейміз бұны?
Асып кетпес үшін олар міндетті түрде атын жазып қоямыз. Оған әрине айгүл ағаш деп қоямыз. Айгүл ағаш деп қояйық. Айгүл ағаш деп қойдым мен. Енді кішкене сөздер әрине келгеніне қарай жазып жатырмыз, өйткені бізде уақыт шектеулі, өйткені біз дәрісте отырмыз ғой. Не продолжить деп дейді, иә, продолжить етеміз. Енді біз бағана мынадағы материалдарды не істедік? Бағана біздің бұндағы материалдарымыз қайтты, бұлар бізге қазір керексіз. Міне делет. Бұл материалдар бізге керексіз. Неге? Өйткені біз оны қайтадан құрастырамыз. Бұның не деп жазамыз? Айгүлдің деп жазамыз енді. Айгүлдің дәрісі бойынша есеп беру дәрісі бойынша есебі дейік. Есеп беру парағы. Есеп беру парағы деп жазуымызға болады екен. Де мына жерде енді мен тұрмаймын әрине. Енді фамилиясы қарап алайық бағана. Айгүл төңкеріс қыз екен. Бұл жерге біз кімді қосамыз? Міне Мұхамедрау Қыдырбайұлы Райылы сіздің Айгүл. Айгүл төңкеріс қызы дейді. Айгүл төңкеріс қыз деп міне мында да жазып қойдық. Енді мына екеуі бізде артық. Бізге Айгүл төңкеріс қызының деп қойдық. Айгүл төңкеріс Айгүл төңкеріс қызының деп қояйық. Дәріс бойынша есеп беру парағы. Айгүл төңкеріс қызы деп қойдық. Енді келесі тақырыпта көшейік. Тақырыбы бізде қандай еді? Ағаш. Енді мұны ағаш қойғасын кішкен жасылға өзгертіп қойға болатын шығар, енді ағаш деп қояйық, иә. Енді бұны үлкейтіп те қою керек шығар. 54 болса үлкен болайық, 96-ға барып қояйық. Ағаш деп кетті, енді ары қарай кеттік. Енді бізге тездету керек, өйткені біз міне талай жұмысты істеп жатырмыз. 20 минут болып қойды. Енді ағаш тақырыбы бойынша біз қазір қайда барамыз? Біз әрине Google-ға барамыз, иә. Google-ға жазайық ағаш деп, иә. Ағаш. Ағаш деп қойдық. Е, ағаш бойынша бізде бір жақсы материал пайда болды. Біз оны жаңа принтскринге
принц кредит көрдіңдер өздеріңіз. Міне тағы да көрсетем. Не? Принц кредит. Міне принц кредит. Принц кредитті міне бастық. Енді оны қайда келеміз? Енді оны біз өзіміздің міне материалымызға кеп жүктейміз. Міне ағаш туралы тақырып басталды. Енді осы дәрісті тоқтатамыз. Өйткені бұл 20 минуттан ғой әр бағасы. Қалған келесі жолы жалғастырамыз. Сау болыңыз.